қайырлы күн құрметті білім алушылар сіздермен бірге мен байшұмыов досжан жанболатович және бүгінгі біздің өтетін тақырыбымыз бұл, бұл кәсіпорынның айналым қаражаттарының айналымдылығын талдау яғни кәсіпорынның шаруашылық қаржылық шаруашылық қызметін талдаудағы ең басты көрсеткіштердің бірі болып табылады сабағымыздың мақсаты білімділік бұл шаруашылық субъектілерінің айналым қаражаттарын анықтайтын коэффициенттерді үйрену дамытушылық бұл аталған көрсеткіштермен мен ұйымның айналым қаржыларын анықтау және тәрбиелік қаржылық жауапты тұлға ретінде берілген көрсеткіштерді қолдану барысында адалдық таныту кез келген шаруашылық субъектінің айналым қаражаттары оның қаржылық және шаруашылық қызметін жүргізуде аса үлкен рөл атқарады айналым қаражаттарын пайдаланудың тиімділігі бірқатар экономикалық көрсеткіштер жүйесі арқылы бағаланады және де кәсіпорынның айналым қаражаттарының айналым жылдамдығы ол айналым қаражаттарын пайдаланудың тиімділігінің негізгі көрсеткіші болып табылады бұл көрсеткіш келесі үш негізгі көрсеткіштің негізінде анықталады яғни біріншісі айналым қаражаттарының бір айналымының ұзақтығы екіншісі айналым қаражаттарының бір жылдағы айналым саны және соңғысы өткізілген өнімнің бір данасына шаққандағы айналым қаражаттарының шамасы енді берілген үш көрсеткішті жеке жеке талдап көрейік бірінші көрсеткіш бұл айналым қаражаттарының бір айналымының ұзақтығы яғни аталған коэффициентті табуымыз үшін біздерге айналым қаражаттарының қалдығын күн санына көбейтіп оны өнімді өткізуден түскен табысқа бөлеміз күн саны деп біз есептік кезең ретінде үш жүз алпыс бір күн яғни бір, жалды, бір жылды алып қарастырамыз екінші коэффициент айналым қаражаттарының бір жылдағы айналым санын айналым қаражаттарының айналымдық коэффициенті арқылы есептеледі бұл дегеніміз өнімді өткізуден түскен табысты айналым қаражаттарына бөлу арқылы табылады және соңғы үшінші коэффициент бұл айналым қаражаттарының айналымға қосылу коэффициенті бұны табуымыз үшін алдыңғы көрсеткішке кері пропорционал деп тануымыз керек және өткізілген өнімнің әрбір теңгесіне келетін айналым қаражаттардың шамасын көрсетеді бұны табу өте оңай яғни айналым қаражаттарын бөлеміз өнімді өткізуден түскен табысқа немесе бірді бөлеміз осының алдындағы коэффициентке яғни айналым қаражаттарының айналымдылық коэффициентіне жоғарыда қарастырылған көрсеткіштер кәсіпорынның айналым қаражаттарының айналымын жалпы бағалауға мүмкіндік береді жалпы бағалаушы үш көрсеткіштен бөлек қажет болған жағдайда айналым қаражаттарына жекелей баға беруші көрсеткіштерді анықтауға болады мысалға айтатын болсақ кәсіпорынның ақша қаражаттарының дебиторлық қарыздарының тауарлы материалдық қорларының және басқа активтердің айналымдылық көрсеткіштері аталған басқа да көрсеткіштерді табу барысында біздерге келесідей кесте қажет болады бұл жерде айналым қаражаттарының түрлері өткен кезең есепті кезең және олардың арасындағы айырмашылығы көрсетіледі яғни өзгерістері айналым қаражаттарының түрлері ретінде бұл кестеде материалдар тауарлар дебиторлық қарыз ақша қаражаттары берілген және соңында осылардың барлығының қосындысы көрсетіледі мысал ретінде біздер тауарлы материалдық қорлардың айналымдылық коэффициентін тауып көрейік аталған коэффициентті табуымыз үшін біздерге түсімді бөлеміз тауарлы материалдық қорларға жоғарыда берілген кестенің нәтижесіне байланысты 2018 жылы бұл коэффициент он бір бүтін оннан сегізді көрсететін болса 2019 жылы аталған коэффициент тоғыз бүтін оннан сегізді көрсетті қорытындылайтын болсақ кез келген шаруашылық жүргізуші субъектісінің нарықта тұрақты жұмыс жасауы үшін аталған кәсіпорынның бірнеше көрсеткіштері оң нәтиже беруі керек сондай көрсеткіштердің бірі бұл өзіміз өткен айналым қаражаттарының айналымдылығы болып табылады бұл көрсеткішті талдау барысында жоғарыда өткеніміздей белгілі негізгі үш коэффициент қарастырылса кәсіпорынның қызмет ету бағытына орай өзге де активтердің айналымдылығын табуға болады үйге тапсырма қазақстан нарығында қызмет ететін кез келген акционерлік қоғамның айналым қаражаттарының айналымдылығы мен бухгалтерлік балансы бойынша активтерін талдау сау болыңдар балалар